Сенаттағы президенттік квота 15-тен 10 депутатқа дейін қысқарады. Ал мәжілістегі Қазақстан халқы ассамблеясының квотасы алынып тасталады. Бұл заңды және саяси тұрғыдан да дұрыс деп есептеймін. Бұл квота сенатқа ауыстырылады және 9-дан 5 депутатқа дейін қысқартылады. Тиісінше мәжілістегі депутаттық орындардың жалпы саны азаяды, деді президент. Мемлекет басшысының айтуынша, сенаттағы президенттік квотаны бақылау құралы ретінде емес, парламентте әлсіз ұсынылған әлеуметтік топтардың дауыс мен пікірін ескеру тетігі ретінде қарастырған жөн. Сондай-ақ сенатқа мәжіліс қабылдаған заңдарды тек мақұлдау немесе мақұлдамау құқығын беретін норма енгізіледі, ал мәжіліске заң қабылдау құқығы беріледі.